Мемлекет басшысы үкіметке бірнеше маңызды тапсырмалар жүктеді. Соның бірі білім және ғылымды дамытуға қатысты. Үкімет отырысында президент Қазақстан әлемдік деңгейдегі білім орталығы болу керек дегенді қадап айтты. Бүгін біздің студиямыздың қонағы халықаралық бағдарламалар орталығы акционерлік қоғамының президенті Саясат Нұрбек. Қош келіпсіз студиямызға. Рахмет, сәлеметсіздер ме? Үкімет мүшелерінің қатысуымен өткен жиында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев инновациялық ойлауды қалыптастыратын талантты адамдарды ойлап тауып, оларға жағдай жасап ынталандыру керек. Әсіресе мына болашақ бағдарламасымен білім алып келгендердің әлеуетін пайдалану қажет деп. Енді биыл шетелдердегі білім ордаларынан қанша түлек бітіріп келді және олар қандай мамандықтар бойынша білім алды? Жалпы осы былтыр, биыл және келесі жыл болашақ түлектердің ең үлкен саны отанымызға оралды. Былтыр 2013 жылдың соңында 1259 түлек Қазақстанға оралды. Биыл 1041 адам оралады. Соны көздеп отырмыз. Келесі жылда бір 900-ға жуыр түлек оралды. Енді басымдылық мамандықтар бойынша жыл сайын сондай басымдылық тізім жасалып отырады. Былтыр оралған 1259 маман 87 мамандық, 87 мамандық бойынша және ғылыми тағылымдама 110 мамандық бойынша. Олардың бір 50%-дан астамы техникалық инженерлік мамандықтар бойынша мамандар, 38% гуманитарлық, бір 7% медициналық және 1% былай өнер саласында әншілер, мүсіншілер. Енді жалпы бүкіл түлектеріміз борышын өтеуге дайын, соған кәміл сенімдеміз. А осы болашақтықтардың басым көпшілігі бітірген мамандықтары бойынша жұмыспен қамтылмаған екен. 85%-дан астамы тек Астана мен Алматыны жағалап жүр. Олар неге аймақтарға тартылмайды? Және осы бағытта қандай жұмыстар қолға алынбақ? Жалпы аймақтық үйлеспеушілік болашақ бағдарламасының ең үлкен мәселесі, бұл мәселелердің ішінде болып тұр. Енді кешенді жүйелі шаралар жоспарлануда, көздеп отырмыз. Білім және ғылым министрлігінің қоластында жаңа болашақ бағдарламасының жаңа даму стратегиясы қабылданып жатыр. 2015 жылдар арасындағы стратегиясының ішінде осындай бірнеше үлкен жоғары деңгейлі шаралар көзделуде. Біріншіден, аймақтық үйлеспеушілікті көздеу үшін, осы мәселені шешу үшін мақсатты командалық іріктеу принципіне көшіп отырмыз. Яғни мемлекеттік органдар, үлкен өнеркәсіптер, ұлттық компаниялар, ведомстволар енді шетелге кадрлар дайындау үшін мақсатты тапсырма ретінде жібереді кадрларды. Яғни қайтып келгенде олардың жұмыс орындары дайын болып тұрады. Екінші үлкен шара бұл бакалаврларды осы жылдан бастап қысқартамыз. Бакалавриат бағдарламалары бойынша болашақ бағдарламаның аясында қысқартылады. Неге десеңіз, енді жалпы нарық, еңбек нарығына қарайтын болсақ, жоғары төмен деңгейдегі жұмыс берушілер ең бірінші тәжірибеге қарайды. Яғни кәсіби тәжірибеге қарайды. Яғни бакалаврлар еңбек нарығында құйылғанда олардың керекті еңбектері аз. Олар жұмыспен кішкене мәселе шығып отырады. Солар енді осы жылдан бастап болашақ бағдарламасы магистрлар және PhD докторантураға көздеп отырмыз. Жарайды, жұмыстарыңызға сәттілік, сұхбатыңызға рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыздар.